сәлеметсіздер ме, құрметті ұстаздар мен студенттер. Біз Талғар жоғары медициналық колледжінің 160 топ студенттеріміз. Біз кітапханамен тығыз байланыста бола отырып, бүгін өткізгелі отырған қазақтың салт-дәстүріне арналған интеллектуалдық сайысымызды бастағалы жатырмыз. Алыстан алаш десе мақтанамын, қазақ қазақ десе мақтанамын. Болғанда әкем қазақ, шешем қазақ, мен неге қазақтықтан сақтанамын? Әрбір халықтың өзінен тән ұлттық дәстүрі, соған орай психологиялық өзгешеліктері болады. Қазақ халқының да өзіне лайық қадір-қасиеті бар. Қасиетті қазақ халқының салт дәстүрлері әр халықта үлгі болады, сөзсіз. Сол дәстүрлер сіздерді хабардар ету мақсатында ойын түрінде беріліп отыр. Біз 160 топ топпен 2 топқа бөліндік. Өз топтарын таныстырып өтсеңіздер. Менің тобымда Нұрай, Güzel, Ерасыл, және мен Масат бар. Абуарат, Диас, менің атым Ахмет, топ басшысы. Біздің топтың аты Дәстүр. Екінші. Біздің топтың аты Шаңырақ. Менің тобымда Анвар, Таңсұлтан, Мейірбек, Ахат, және Ерсұлтан, және Диас бар. Менің атым Алтынай. Айсымыз, кім ұлттық киімдерді көп біледі? Ұлттық киімдерді кім көп айтады? Кезек-кезек бір-бірінен қайталанып келмеуі тиіс. Бастаңыздар. Гүл. Сәуке. Сапан. Шапан. Пенже. Тұрап ауы тиіс. Бұқыш. Тұрап үш көші. Шапан, бөрік, қырым едік. Бөлек. Сәукеле, шолпы. Nasıl? Ben ertede batırlar sağıt sayman giden. Onda bizde birinci top şaşanırak da olur. Jemiz kezip, en top aytan. Sonumen ekinci sayıs. Siz aytasın? Dırıs pa, burıs pa deyip ataladı bu oyun türümüz. Мен өз ойымды айтамын, дұрыс па болса, қол шапалақтары бұрыс болса, тыныш отырамыз. Сонымен бастайық. Ойын түрлері. Бәйге, қазақтың ұлттық ойыны. Бес бармақ, француздың ұлттық тағамы. Наурыз, шығыс елінің жаңа жылы. Хачапури, қазақтың ұлттық тағамы. Илья Муромец, қазақтың батыры. Масленица мейрамында орыстар бауырсақ пісіреді. Түйелер тікенекті сүйсініп жейді. Қымызды сиыр сүтінен жасайды. Наурыз күз айында басталады. Мектепке біз дұрыс жазуға оқуға үйренеміз. Роза Рымбаева, Италия әншісі. Семей жері Абай Шәкәрім Мұхтардың отаны. Абай Құнанбаев орыстың ұлы ақыны. Қазақстанның астанасы Астана. Қазақстан біздің отанымыз. Үшінші сайысымыз қазақ халқының салт-дәстүрлері деп аталады. Сөйлемдердің мағынасын айтып, қандай салт-дәстүрлер туралы айтылған тауып айтамыз. Жаңа туған нәрестенің құрметіне жасалатын той. Дастархан жайып, жастар домбыра тартып, ән салып, ұлттық ойындар ойналады. Ол думанды болса, сәби сергек, қызықты өмір сүреді деген сенім бар. Бесік той. Дұрыс. Нәрестенің туғанына 40 күн толған соң, ыдысқа 40 қасық су құйып, соған шомылдырады. Сәбидің қарын шашын тырнағын алады. Ит жедесін шешіп алып, сақтап қояды. Мерекелік дастархан жаяды. Сәби қас тұра бастағанда тез жүріп кетсін деп, ала жүріп кесіп, екі аяғын тұсап, тез-тез жүріп келді. Бір-бірін сүйіп ұнатқан қыз бен жігіт ата-анасының алдынан өтіп, батасын алып, сол тойға дайындалады. Онда беташар рәсім орындалады. Төртінші сайыс мың бір мақал. Әр халықтың өзіне тән мақал мәтелдер болады. Қазір мен мақалдарды айтамын, ал сендер жалғасын айтасыңдар. Шаш алып десек, басып басып. Жылы-жылы сөйлесек, жылы-жылы ішінен шығады. Айтылған сөз, айтылған ол. Жел болмаса, чөп тумасын. Чөп тумасын. Біреуге орғасын. Өзің сезің.
Өнер алды. Қызылды. Ексен. Сорлы. Кішіңе сенбе? Еңбек пен бақыт. Мол-мол. Еңбек пен бақыт егіз. Ердің атын. Ердің атын еңбек шығарады. Сонымен біздің бүгінгі интеллектуалдық сайысымыз аяғына жетті. Біздің бүгінгі жеңімпаздарымыз бірінші топ, яғни шаңырақ тобы. Рахмет сендерге. Ай, кіні тұрып, сұрай.